Ассалаумағалейкум, достар! Жақсы мен жаман арнасына қош келдіңіздер. Және де мен бүгін Медуза жайлы айтатын боламын. Иә, достар, Медузаны білетіндеріңіздей, оны «Ғажап пен сұмдық» арнасы айтып кеткен болатын. Иә, және де ол медуза, ол китай. Және де ол медузаның аяғына тиюге болмайды, себебі оның аяғы тисең болды, сізді өлтіріп жібереді. Және де медузаның неше түрлі түрі бар. Және де медузалар, олар андай құмдардың арасынан кездеседі, бірақ олар Қазақстан жерінде жоқ шығар деген ойдамын, себебі бар болса, ол бүкіл адамды қырады. Иә, медузаға жолауға болмайды. Бұл «Спанч Боб» киносын, ана мультигындағы не, Патрик, короче, солар, ана медузалар бар ғой, соның үстіне секіріп, короче, сол медузалар ғой. Медузалар дәу түрі де болады. Иә, достар, мен бүгін медуза жайлы айттым. Жақсы мен жаман арнасына, Жақсы мен жаман арнасына қош, сау, аман, жақсы болыңыздар. Сіздермен болған «Жақсы мен жаман» арнасы. Сау болыңыздар, аман, жақсы болыңыздар.